Саламатсыздар ма, құрметті студенттер және тыңдаушылар. Мен Қайырғалиева Майра Ғайнолақызы, экономика және басқару кафедрасының доценті, экономика ғылымдарының кандидаты. Бүгін кәсіпорын экономикасы пәні бойынша негізгі қорытындылаушы тақырып болып табылатын кәсіпорын қызметінің экономикалық тиімділігі тақырыбын сіздердің назарларыңызға ұсынамын. Жалпы тиімділік сөзіне келетін болсақ, бұл жұмыстың нәтижелі ұйымдастырылуы. Яғни, өндіру кезінде пайданың шыққан шығыннан жоғары болуы. Өндірістің тиімділігі деген ұғымдарға тағы да тоқталып отыратын болсақ, өндіріс тиімділігі жалпы өндірістің және әрбір жеке кәсіпорынның дамуының негізгі мақсатына жетуімен тікелей байланысты болатын нарықтық экономиканың басты санаттарының біріне жатады. Өндірістің экономикалық тиімділігінің мәні қоғамның мүдделеріне сай ең аз мүмкін болатын шығындармен барынша жоғары нәтижелерге жету ретінде түсіндіріледі. Өндірістің экономикалық тиімділігін анықтау үшін әртүрлі құндық көрсеткіштер қолданылады. Өндірістік үдеріске қатысудың сипаты мен өтеу көздері бойынша барлық шығындар ағымдағы және бір мезгілді болып бөлінеді. Өндіріс тиімділігін көрсеткіштерінің бір қатар жүйесін анықтайды. Көрсеткіштер жалпы және жеке болуы мүмкін. Мысалы, құрал жабдық жұмысының ауысымдылығының, өндірістік алаңдарды пайдалану коэффициенті, негізгі құрал жабдық өнімділігінің көрсеткіштері және тағы да басқалары сияқты. Өндіріс тиімділігіне қатысты бірден бір көрсеткіш бұл капитал табыстылығы. Капитал табыстылығы пайданың меншікті капиталға қатынасы. Нарық жағдайында капитал табыстылығы күрделі салымдардың табыстылығының мөлшерін сипаттайды және өнім табыстылығына қарағанда айтарлықтай тұрақты көрсеткіш болып табылады. Нұсқаларды салыстыру кезінде олардың салыстырмалы жағдайларын сақтау қажет. Салыстырмалы нұсқаларға өнім өндірісінің көлемі, оның номенклатурасы, ассортименті мен сапасы, дайындау мерзімі, кәсіпорындар мен өндіріс салаларының шеңбері, оған қатысты уақыт факторы және тиімділікті есептеу үшін қолданылатын құндық көрсеткіштердің санау әдістері бойынша салыстырмалы түрде жетілдірілуі қажет. Шағын кәсіпкерліктің нарықтық ортада қызмет ету тиімділігі бұл қызмет етудің барлық деңгейіндегі маңызды сапаның мінездемесі. Экономикалық қызмет ету тиімділігі өндірістік потенциалдың дайындау дәрежесін көрсетеді. Бұл нәтиженің өндірістік шығынға қатысы арқылы анықталады. Қызмет ету тиімділігі тауар өндіру мақсатында ресурстарды бөлу және қайта өңдеу бойынша қызмет тиімділігінің көрсеткіші болып табылады. Ал енді экономикалық тиімділік деген ұғым бар. Бұл экономикалық тиімділік кәсіпорынның қаржылық қызметінің жалпылама көрсеткіші. Шаруашылық жүргізудің түпкі нәтижелерін пайдадан гөрі неғұрлым толық сипаттайды. Өйткені оның шамасы нәтижеліктің қолда бар және пайдаланылған ресурстармен арақатынасын көрсетеді. Анықталған көлемі мен сапасы бар белгілі бір өнімді белгіленген мерзімде шығару кез келген өнеркәсіп орнының іс әрекетінің мақсаты болып табылады. Бірақ өндіріс көлемдерін анықтағанда бұл өнімнің халық шаруашылығы мен жеке бастың қажеттілігімен қатар оның тиімділік деңгейінің неғұрлым жоғарғы дәрежеде болғанын қамтамасыз ету үшін қажет. Сондықтан өнеркәсіп орын жұмысының сапасын, ең алдымен өндірілген өнімнің экономикалық тиімділігін анықтау арқылы бағалаған дұрыс болып табылады. Тиімділіктің өзі жалпы немесе абсолюттік және салыстырмалы қатысты тиімділік болып екі топқа біріктіріледі. Жалпы тиімділік бұл жалпы экономикалық нәтижелер мен белгілі бір кезеңдегі экономикалық әртүрлі деңгейдегі макро деңгей болсын, микро деңгей болсын,
қызмет ету тиімділігін және сол сияқты кәсіпорындар немесе аудандар бойынша тиімділік деңгейінің динамикасын салыстыру үшін, бағалау үшін және талдау үшін қажет болады. Салыстырмалы тиімділік альтернативті ең ұтымды баламаны таңдау үшін өндірістік шаруашылық, техникалық және ұйымдық шешімдер қабылдағанда есептелінеді және талданады. Мұндай таңдау технико-экономикалық көрсеткіштер жүйесінің баламаларын салыстыру негізінде өтелу мерзімін есептеу немесе қосымша капитал салымдарының тиімділігі, экономикалық тиімділіктің көлемінің коэффициентін анықтағанда қажет болады. Өндірістің экономикалық тиімділігінің басты критерийі бұл қоғамдық еңбек бөлінісінің деңгейі. Қоғамдық еңбек өнімділігі ұлттық кірістің материалдық өндіріс салаларында қызмет ететін жұмысшылар қатынасына арқылы анықталады. Өндірістің экономикалық тиімділігінің басты көрсеткіштері болып, еңбек сыйымдылығы, қоғамдық өнімнің материал сыйымдылығы, өнімнің капитал сыйымдылығы, өнімнің қор сыйымдылығы сияқты көрсеткіштер жатады. Еңбек сыйымдылығы бұл материалдық өндіріс сферасында шығындалған еңбек санын өндірілген өнімнің жалпы көлеміне қатынасымен анықталады. Ал қоғамдық өнімнің материал сыйымдылығы құндық сипаттағы өндіріске кеткен материалдық шығындардың жалпы көлеміне қатынасымен анықталады. Өнімнің капитал сыйымдылығы күрделі қаржының жалпы көлемін өндірілген өнім көлемінің қарқынына бөлу арқылы есептейді. Ал өнімнің қор сыйымдылығы көрсеткішін халық шаруашылығының негізгі өндірістік қорларының орташа құнының өндірілген өнімнің жалпы көлеміне қатынасына бойынша анықтайды. Міне, біз бұл дәрісті тыңдай отырып, яғни тиімділік мәселесі туралы көп нәрсеге тоқталдық. Жұмыстың тиімді ұйымдастырылуы бұл шығын мен пайдаға тікелей байланысты екен. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.